Тілегіміз бейбіт күн. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Сары ақпыз, қарамыз, бәріміз де баламыз. Бір қалада тұрамыз, бір мектепке барамыз. Ақ қара деп бөлмейміз, бір жыл туған төлдейміз. Туысқанбыз, татумыз, биіктерге өрлейміз. Біз балдырған, тең басқан, дос құшағын елге ашқан. Тілегіміз бейбіт күн, ашық болсын кең аспан. Серікбай Оспанов. Теңеу бір затты немесе құбылысты екінші бір затқа, құбылысқа ұқсатып бейнелеу. Мысалы, ата-анадай, қамқор отаным, күндей мейірімді ана. Оқушылар, сендер өлеңді қалай оқыған дұрыс деп ойлайсыңдар? Бір сарынды баяу дауыспен оқу керек, немесе мақтаныш, қуаныш сезімімен оқу керек. Оқушылар, сұраққа жауап беріп көріңдерші, достармен қалай хабарласамыз? Телефон қоңырау шалу арқылы, хат жазу пошта арқылы, компьютер, интернет арқылы, хабарлама, SMS жазу арқылы. Сендер қайсысын дұрыс деп танисыңдар?